Ұлыбританияда төбелес күні саудасы өтті. Жылдағыдай биыл да мерекеден кейін халық жаппай дүкендерге ағылып, арзандатылған тауарға таласқан. Мәселен, бір Лондонның Оксфорд көшесіндегі универсамға шамамен 50 мыңдай адам барып, бағасы түскен заттарды көзді ашып жұмғанша талапайлап әкетті. Ал өзге бір сауда орталықтарының бірінші кіру үшін адамдар түн ортасынан кезекке тұрған. Рождестводан кейінгі жаппай сату кезінде тұтынушылар дисконтпен ондаған миллион доллардың дүниесін сатып әкетеді екен.